Ассаламу алейкум, кеш жарық қадырмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурдодрамада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Жұмыспен қамтудың жол картасы сеп болды. Биыл өңірде 17 медициналық нысан күрделі жөндеуден өтіп, бесеуі жаңадан салынуда. Енді ашық және жабық алаңдағы дәмхана мен мейрамханаларға 30-дан 50 адамға дейін қабылдауға рұқсат. Елдің жаңа бас санитар дәрігері карантин туралы қаулыға бірқатар өзгеріс енгізді. Егістіктен сөреге дейін бүгін 14 кәсіпкер Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен меморандумға қол қойды. Ғарыштан бақылау құрылғысы арқылы Қазақстанда пайдаланылмай жатқан жерлер анықталды. Естеріңізге сала кетейік, бұл бастаманы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үкімет отырысында көтерген. Жобаның жүзеге атқарылуын бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы комиссияның отырысында талқыланды. Бұл бағдарлама елдегі бірқатар өңірде сәтті жүзеге асып жатыр. Бұл тізімге Шығыс Қазақстан, Қостанай және Ақмола облыстары кіреді. Жақын күндері республика көлемінде енгізілмек. Мұндай жоба әлемдегі дамыған елдердің тәжірибесінде бар. Алайда ғарыш мониторингі көп проблеманың жартылай шешімі ғана. Бұл жұмыстың өзде көңіл көншітпейді, дейді Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы. Жерге орналастырудың тиімділігі тиісті деңгейде емес. Бұл салада бармақ басты көз қысты әрекеттері әлі де бар. Өз кезегінде азаматтардың наразылығын тудырады. Осыған сүйене отырып, ең заманауи жерге орналастыру жүйесін құру бүгінгі күннің кезек күттірмейтін міндетінің бірі деп атауға болады. Табысқа жету үшін барлық уәкілетті органдардың ең алдымен ауыл шаруашылығы министрлігінің жұмылдырылуымен күш жігері қажет. Күн тәртібінде өткен екінші мәселе тұрғындарға баспана қол жетімді болуы. Мәселен, статистикалық мәліметке сүйенсек, 2013 жылдан бастап елімізде тұрғын үйге кезекке тұрған адамдар саны 3 есеге артқан. Оның 200 мыңы әлеуметтік осал топтар. 2017 жылы нұрлы жер бағдарламасы бойынша 330 мың көпқабатты тұрғын үй мен үйлер пайдалануға берілген. Оған бюджеттен 3 триллион теңге бөлінген, ал биылғы жылы 150 мың баспана пайдалануға берілмек. Алайда бұл жеткіліксіз. Сарапшылардың айтуынша, барлық мәселе бірыңғай жүйенің жоқтығынан. Яғни бір адам үймен жерге де кезекке тұруы мүмкін. Әр саладағы жауапты мамандар ипотекалық несиелеудің артықшылықтары туралы азаматтарды хабардар етуі тиіс. Осы орайда азаматтармен белсенді түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет екендігі айтылды. Республикалық мониторингтік бақылау тобының облыстағы жұмыс сапары Еңбекші Қазақ пен Іле ауданында жалғасты. Есік қаласында ауруханаға мен халыққа қызмет көрсету орталығының жай-күйімен танысты. Әрі Жауғашты ауылындағы Ла-154 әйелдер колониясына да ат басын бұрып қайтты. Мониторингтік топ әуелі Есік қаласына барды, орталық ауруханаға бас сұқты. Топ жетекшісі Айгүл Сағадибекқызы емдеу мекемесінің санитарлық сақтық шаралары мен цифрлық жүйеге көшу әлеуетін сұрап білді. Адамдар бетперде тағып, аралық сақтап жүр. Бұрынғыдай құшақ-құшақ қағаз арқалап келген емдеушілер көзге түспеді. Бүгінде тіркеу дәптері түгел электронды жүйеге көшіп, барлық азамат базадан орын тапқан. Тіпті Еңбекші Қазақ тұрғындары ұялы телефондағы Дамумет қосымшасы арқылы кез келген дәрі әрігерге қашықта тұрбағы жазылып, кезекпен келуге дағдылана бастапты. Дамумет приложениясы әр пациентте, мысалы, мынандай приложение бар. Телефонымызда, смартфондарда, мына приложение. Көріңіздер ме? Осыны басамыз. Егер маған дәрігерге жазылуым керек болса, мен мына жерде керекті дәрігерді тауып алам. Сол жерге расписаниясын қарайым. Қай күні ол қай жерде қабылдайды. Содан кейін жазылғаннан кейін маған сообщение келеді. Сіз осындай уақытта, мынандай сағатта келуіңіз керек деген сообщение келеді. Сол сообщение арқылы мен осы уақытта керекті дәрігерге келем. 300 мыңнан аса тұрғыны бар Іргелі ауданда халыққа қызмет көрсету орталығына келетіндер көп. Кісі аяғы үзілмейтін жерде карантиндік талаптарды сақтау оңайға соқпайды. Сондықтан цифрлық жүйеге көшудің көмегі зор. Сәйкесінше орталыққа өтінішпен келетін тұрғындар түгел алдын ала брондалған кезек алады. Бүгінде санитарлық сақтық шараларын барынша сақтап, электронды кезектің көмегімен күніне
900 адамға дейін қабылдап жатырмыз дейді орталық жауаптылары. Айгүл Сағадиева қызы бұл аудандағы президент тапсырмасының орындалуына көңілі толғанын жасырмады. Біз алдымен сырттан қарсы алып аламыз. Адамдар келгенге сол жерде кімде бройндар, кімде бро жоқ, сол жерден сорттап бройн жоқтарға телефон арқылы 14-14 кезе колл-центрге звондайды. Звондап аламағандарға балалар көмектесіп бройн қойып беріп отырады. Маска, дезинфекция постоянно жүріп тұрады. Санитайзерлар тұрады, кіргенде, балаларда, мына жерде, ресепшнде бәрінде. И безусловно, работа всегда есть. И... Айтарымыз жоқ. Мұнда жұмыстар тиісінше атқарылып жатыр. Және қажетті жағдайдың бәрі жасалған. Көзімізбен көрдік. Енді осының бәрі әрі қарай талапқа сай жүре беруі тиіс. Мұнымен тоқтап қалмай, кем-кетік толығып отыруы керек. Бақылау тобы мұнан соң Іле ауданына табан тіреді. Жауғаштыдағы Ла 155-те 4 түзету мекемесіне аялдады. 1937 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан әйелдер колониясында бүгінде 381 азамат өз жазасын өтеп жатыр. Атап кетерлігі түзету мекемесінің ғимараттары әбден ескіріпті. 7 нысан жарамсыз, қалған 14 ғимараты жұмыс істеп тұр. Өткен жолы қылмыстық атқару жүйесі комитетіне бас прокуратура тараптан аталмыш мекеме жабылсын деген ұсыныс түскен. Ал мұнда 180 қызметкер қырсырына қанық мекеменің жабылғанын қаламайды. Өйткені жаза басып жаңсақ қадамға барған осынау нәзік жандыларға өзге жерден жайлы орын табылады дегенге сенбейді. Тіпті жазасын өтеушілердің 90% да орын алмастыруға қарсы екен. Тек бізге мемлекет тараптан қолдау көрсетіліп, колониядағы ескірген нысандар күрделі жөндеуден өтсе, жұмысымыз жалғаса берсе деген тілектерін айтады. 7 ғимарат жарамсыз деп шешіміз қабылған, шығарылған. Яғни қалған ғимаратқа біздің лимит бойынша әйелдер 400 әйелдер саны 600 әйелдерге дейін сыйып тұр. Әйелдердің басқа колонияға ауыспауы себебі бұжы үйреніп қалғаннан кейін ауысқысы келмейді. Мен қазір келіп отқан мониторинг группа осы мекеменің көшіп қалу жағдайларын есептеп бағалап, қандай қаражат керек, қандай қаражат қажет, қай жағынан көмектесе алады, соны қарап тексеріліп жатыр. Бүгінгі жалпы жағдай жақсы. Бүгінде теміртордың ар жағында өмір есігін ашқан кінәсіз көздері боталаған 22 сәби бар. Бүлдіршіндер тек 3 жасқа дейін ғана аналарының жанында болады. Әрі қарай жақындар алып кетеді, немесе жетімдер үйіне жол тартады. Олардың денсаулығына қарайтын дәрігер мен дәрі-дәрмек қоры жеткілікті дейді жауаптылар. Десе де мұндағы аналар өзге жерге көшсек балаларымызға тіпті де қиын бола ма деп алаңдайды. Ал Айгүл Сағадибек қызы 400 әйелдің тағдыры үшін көмек қолын созуға аянбайтынын жеткізді. Психологический климат, который здесь создался. Бұл жерге олар психологиялық тұрғына бейінделген. Біз оларды көшірсек, моральдық тұрғыдан біраз дүние жоғалтып аламыз. Ал қаржы жағына келсек, канализация, газ бар, және өзге де құрылысы бар. 1 миллиард теңге сұрап отыр екен. Ең болмағанда 150 миллион теңге қаржы бөліп, мұндағылардың жағдайын жақсарту керек. Оларда осы қоғамның мүшесі. Мұнда 400 әйелдің тағдыры тұр. Мен көмектесем. Атап кетерлігі темір торға телмірген жазасын өтеушілердің әрбіріне күндік орташа шығыны үшін 4,5 мың теңге айналасында қазынадан қаржы қарастырылған. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Облыс орталығындағы Қабанбай Батыр көшесінде құрылыс қарқынды. Жаяу жүргіншілер жолы жаңартылуда. 3 шақырымға жуық созылған аумаққа қиыршық тас төселіп абаттандырылып жатыр. Бұл жұмысты облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашов көріп қайтты. Мердігерлермен кездесті. Жоспарға сәйкес көшедегі өзгерістер жыл соңына дейін аяқталуы керек. Бірақ жауапты мекеме өкілдері мерзімінен бұрын қолданысқа беретіндерін жеткізді. Осы айдың соңында орталықтағы көшенің 2 жиегі жарықтандырылып, халық үшін орындықтар қойылады. Жобаға 50 адам жұмысқа тартылған. Ләззат Махатұлы осы көшедегі арықтар қала көркін бұзып тұрған ескірген нысандарды тез арада ретке келтіруді тапсырды. Айта кетейік, жоба құны 1 миллиард 90 миллион теңге. Алматы облысында медициналық нысандар жаңғыртылып жатыр. Қатарында енді бой көтеретіндер де бар. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында биыл 12 дәрігерлік амбулатория, 1 медпункт және 4 ірі медициналық мекеме күрделі жөндеуден жүргізіліп жатыр. 5 нысан жаңадан салынуда.
Жұмыспен қамтудың жол картасы. Атаулы бағдарлама аясында денсаулық сақтау саласындағы құрылыс жұмыстарына 1,5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Мыңнан аса азамат жұмыспен қамтылды. Нәтижесінде медициналық мекемелер де кезегімен толығып жатыр. Ал медицина қызметкерлерінің қатары жас түлектермен толығады дейді облыстың бас дәрігері. Врачтарды жоғары білім орындарынан дәрігерлер жіберіліп отыр қазақстанда. Екі ірі медициналық колледждеріміз бар дайындайтын, және де жоғары білім орнынан түлектер бізге келіп отыр. Күрделі құрылыс жүріп жатқан төрт нысанның бірі Талдықорғандағы мына перинаталды орталық, 220 жатын орынды мекеме. 1992 жылы салынып, содан мардымды жөндеу көрмеген. Тек 2015 жылы ағымдық құрылыспен шектеліпті. Қазір мұнда 105 азамат жұмыспен қамтудың жол картасы аясында еңбекке тартылған. Жоспарға сәйкес жыл соңында жөндеу аяқталып, жаңа жылда қолданысқа берілуі тиіс. Бұл ең ірісі мына областной перинатальный центрымыз, перзентхана, 5 жаңа құрылыс жүргізіліп атыр. Бұл ең ірісі 100 орын, 100 посещенияға арналған врачебный амбулатория іргелде Қарасай ауданында. Көксу ауданына қарасты Алғабастағы дәрігерлік амбулаторияда атаулы бағдарлама негізінде жаңғыртылып жатыр. Бұл медициналық мекемеден елді мекендегі 2200 тұрғын ем алады, дәрігерге қаралады. 1993 жылы бой көтерген нысанның құрылыс жұмыстарына бюджеттен 121 миллион теңге бөлініпті. Мердігер мекеме Golden City DS. Жөндеу жұмыстарын жалпы саны 20 адам жүргізген. Оның тең жартысы дәл осы жол картасы аясында жұмыс қалынған. Біздің осы Алғабас дәрігерлік амбулаториясы капитальный ремонт ақша бөлініп, міне осы май айында бастап, октябрьдің аяғында по графику бітіру керек, ал бұлар уже сентябрьдің аяғына бітіреміз деп отыр. Қазір енді бұл жерде бір дәрігеріміз бар, 5 медбикесі бар, бұл кісі врач общей практики. Жалпы биыл Көксу ауданында 3 медициналық нысан жаңарып, халық игілігіне беріліп жатыр. Ал облыста жалпы саны 17 медициналық мекеме жаңартылуда. 5 ғимарат жаңадан салынып жатыр. Медициналық құрал қондырғылармен қамтамасыз ету бойынша денсаулық сақтау саласына 2020 жылға 7 миллиард 300 миллион қаржы қарастырылған. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Азық-түлік бағасы қатаң бақылауда. Әсіресе әлеуметтік маңызы бар тауарлар құнын тұрақтандыру облыста жүйелі жүргізіліп жатыр. Өңірлік бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінген. Оның 1,3 миллиарды кәсіпкерлерге несие ретінде берілсе, қалған 700 миллион теңгесі әлеуметтік тұрақтандыру қорына бағытталды. Жетісулық кәсіпкерлер қазір халыққа өз өнімдерін нарықтан төменгі бағада ұсынып жатыр. Бұл супермаркетте 12 мыңнан аса тауар түрі бар, оның дені отандық өнімдер. Мұнда әлеметтік маңызы бар азық-түліктің 9-ы сөреге қойылған. Сауда орталық иесі Жетісу әлеметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы 500 миллион теңге несие алды. Бұл сома ең қажетті тауар бағасының тұрақтылығына бағытталды. Жалпы облыста осы супермаркеттің 12 нүктесі жұмыс істеп тұр. Әлеметтік маңызы бар тауарлар деген белгілермен белгіленген. Ол тауарлар мына супермаркет Тоймарт және Сабыржан деген супермаркеттерде сатылады. Біз енді осы өңірдің азаматтары болғандықтан өзі жерлестерімізге қолдау көрсетіп, төмен бағадағы тауарларды жеткізіп беруге атсалысып жұмыс жасап жатырмыз. Алдағы уақыттарда басқа аудандарда да дүкен ашпақшымыз. Сүт өнімдерін халық жиі тұтынады. Өңірде бұл тауар бағасы тұрақты. Өйткен аймақта сүтті сиыр басы жеткілікті. Шаруашылықтар өнімдерін зауыттарға тікелей жеткізеді. Кәсіпорын өңдеген өнімдер бірден дүкендерге қойылады. Шаһардағы Ләззат 2016 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де баға тұрақтылығына өз үлесін қосуда. Талдықорған маңы тұрғындарының сұранысын жауып отыр. 25 түрлі өнім шығарып, 200-ден аса дүкенге таратады. Талдықорған қаласына жақын аймақтардың барлығы бізге шикі сүт тасымалдайды. Несиенің арқасында біздің заводымыз, біздің кәсіпорнымыз арғарай жұмысын осындай қиын қыстау кезеңде жұмысын арғарай дамытуда және де тоқтаусыз жұмыс жасауда. Сауда дүкендерінде біздің өнімдер төмен бағамен сатылуда.
Несие алған кәсіпкерлер шарттағы талап бойынша тауар құны нарықтан 10-15% төмен болуы тиіс. Сауда орнына ешқандай делдалсыз жеткізілген азық-түлік бағасы осылай тұрақталады. Олар Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бекіткен бағамен саудалауы шарт. Еске сала кетейік, облыста ұн, нан, макарон өнімдері, күріш, тауық еті, сүт өнімдері, жұмыртқа, қант, тұз және бірқатар көкөніс бағалары тұрақты сақталып тұр. Аталған азық-түліктер құны негізсіз қымбаттамайды, өйткені оның көбісі мемлекеттік және облыстық қолдау арқылы халыққа қолжетімді бағамен ұсынылып жатыр. Мадина Берқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Облыста әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің 90% шығарылады. Бұл республикалық тізімге енген 19 түрлі тауарды нарық бағасынан төмен саудалауға мүмкіндік береді. Ең қажетті өнімдер бағасын одан әрі тұрақтандыру мақсатында бүгін 14 кәсіпкер Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен меморандумға қол қойды. Келіссөз негізінде олар бизнес субъектілеріне қолдау көрсетеді, егістіктен сөреге дейінгі маңызды жобаны іске асыруға атсалысады. Жетісулық шаруалар, кәсіпкерлер жеңілдетілген несие алып, тауарларын облыстық әлеуметтік қорға тасымалдайды. Осылай ешқандай делдалсыз азық-түлікті төмен бағада дүкендерге таратып жатыр. Жалпы аталған келісім облыстағы баға тұрақтылығына тікелей әсер етпек. Сүт өндіретін товарлар, сосын ет шығаратын, тауықтың етін, жұмыртқа, картоп, жуа, күріш, тағы бас қанып. Алматы облысының адамдарына қолайлы бағамен сатылады деп ойдамыз. 100-ден астам біздің осы контрагенттер бар. СПК арқылы үстіп жұмыс деп атқанымыз. Коронавирус пандемиясы әлемдік экономиканы айтарлықтай әлсіретті. 2021 жылдың соңында келтірілген залал 7 триллион долларға жетпек. Ал Ресейде есту қабілеті нашар адамдарға арналған арнайы маскалар тігіле бастады. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Apple корпорациясы жаңа құрылғыларын таныстырды. Бұл жолғы жаңа өнім қандағы оттегі деңгейін өлшейтін Apple Watch сағаттары. Негізгі жаңалық құрылғыға медициналық диагностикалық пульсоксиметр орналастырылған. Бұл сағаттар осы жылдың қазан айында сатылымға шығады. Айта кету керек, дәстүрлі тұсаукесер онлайн трансляциямен көрсетіледі. Сәйкесінше тың тауарды көру баршаға қолжетімді болды. Ресейде есту қабілеті нашар адамдарға арналған маскалар тігіле бастады. Жоба авторы ерекше масканы сурды маска деп атапты. Сурды масканың басты ерекшелігі ортасында пластик экраны бар. Адамның бет-аузы анық көрінеді. Сонда есту қабілеті нашар жандар бір-бірін еш қиындықсыз түсіне алады. Маска терлетпейді. Дегенмен бір сағат сайын ауыстырып тұру керек. Бір данасының құны 250 рубль. Шеберхана қызметкерлеріне қазірдің өзінде өзге өңірлерден көп тапсырыс түсуде. Алғашқы партияда бетперде шығарылады деп отыр. Бір ғасыр, бір ғұмыр. Жапонияда жасы 100-ден асқан қарттардың рекордтық саны тіркелді. Бүгінде ұзақ жасаушылар саны 80 мыңнан асқан. 88% әйелдер. Дәрігерлер оны мемлекеттік озық медициналық технологиялармен байланыстырып отыр. Күншығыс елінде қарттар күніне орай жыл санақ жүргізу дәстүрге айналған. Бұл салт елге 1963 жылы енген екен. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Республиканың жаңа бас санитар дәрігері карантин туралы қаулыға өзгерістер енгізді. 16 қыркүйектегі құжатқа сәйкес ашық және жабық алаңдағы кафе мен мейрамханаларға 30-дан 50 адамға дейін қабылдауға рұқсат етілді. Естеріңізге сала кетейік, кеше Қазақстан үкіметінің қаулысымен Ерлан Аңсағанұлы Қиясов Қазақстан Республикасы бас мемлекеттік санитарлық дәрігер лауазымына тағайындалды. Жаңа өзгерістерге сәйкес ашық аспан астындағы кинотеатрларға да рұқсат берілді. Ал театр залдары 50%-ға дейін көрермен жинап, қойылым ұсына алады. Балалар мен жасөспірімдерге арналған білім беру және оңалту орталықтары алдын ала жазылу арқылы жұмыс істей береді. Тек бір топтағы бала саны 15-тен аспауы тиіс. Маска режимі және әлеуметтік арақашықтық сақтауы міндеттеледі. Квазисекторлық органдар мен ұлттық компаниялар кәсіпкерлік субъектілердің қызметкерлерінің жартысы әлі де қашықтықтан жұмыс істей береді. Ойын сауық орталықтары сенбі жексенбі күні жұмыс істемейді. Караоке, бильярд, компьютерлік және түнгі клубтар, жабық алаңдағы балалар алаңы, аттракциондар мен батуттардың жұмысына рұқсат жоқ.
Областта жалпы құны 624 миллиард теңге болатын 41 жемқорлыққа қарсы келісімге қол қойылған. Бүгінге дейін 100 мәселе оң шешім тапты. Бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бастамасымен Projecting Business and Investments жобасы аясында іске асуда. Яғни жүйе бизнес пен инвестицияны сыбайлас жемқорлықтан қорғайды. Жалпы айтқанда тамырын тереңге жайған індетпен күресті күшейтудің бұл бірден-бір жолы дейді мамандар. Осы орайда департамент ғимаратында онлайн жиын ұйымдастырылды. Онда сала мамандары проблемаларды көтерді. Яғни халық пен кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан мемлекеттік қызметті дұрыс деңгейде түсіндіру жұмыстары жүргізілмейтіндігі айтылды. Біз проблемалық сұрақтарды көтердік. Оның ішінде біріншісі мынау инвесторларды Қазақ инвестпен өткізілген әңгімеде көбінесе жердің жоқтығы. Яғни бұл тарапта қазіргі кезде біз облыс әкімінің орынбасары Серік Мүлішке бұл бағытта жерлердің пайдаланылмай жатқан жерлерді қайта жаңағы аудандардың балансына қайтару, яғни болашақта қосымша инвесторларды тартып, жұмыс орындарын көбейту, яғни бұл жұмыстың барлығы бізде Жетісу адалдық жоба аясында халқымызға қолайлы жағдай жасау. Талдықорғанда бильярдтан ардагерлер арасында қалалық чемпионат басталды. Оған тастаяқты шебер меңгерген 12 адам қатысып жатыр. Спорттық шара бильярдшылар үшін аса маңызды, өйткені жеңіске жеткендер облыс біріншілігіне жолдама алады. Бильярдшылар бәсекесі 5 ай үзілістен кейінгі облыс көлеміндегі ұйымдастырылған алғашқы жарысы болып отыр. Сондықтан да болар, талдықорғандық тастаяқшылар спорттық шараны мереке ретінде қабылдады. Жарысқа жақсы дайындалып келгендігін дәлелдеуге тырысты. Олардың әрқайсысы карантин кезінде оқшауланып жаттыққандығын айтады. Бұл турнирдің өтуіне қалалық ардагерлер ұйымы ұйытқы болыпты. Бұл қазір карантин кезінде оның талаптарын жаңағы ескермесең тағы болмайды. Сондықтан барлық карантиннің талаптарына сәйкес осы бүгінгі жарысты өткізіп атырмыз. Енді бұл жалғасын табады. Енді бізде шахматтан, дойбыдан, теннистан сондай жарыстарымыз әлі алда тұр. Соны жылдың аяғына дейін біз өткізіп тастауымыз керек. Тастаяқшылардың айтуынша бильярд спортының адамға берер пайдасы көп. Мәселен, көз мергендігі мен геометриялық ой өрісіңіз кеңейеді. Сонымен қатар өкпеңіз тазарып, денсаулығыңыз нығаяды. Өйткені бильярдшы жарыс барысында ойын үстелін айналып, 2-3 шақырым жүріп өтетін кездері аз емес дейді Бақыт Туғанбаев. 66 жастағы зейнеткердің тастаяқты серік еткеніне 40 жылдан асыпты. Қатты нагрузка жоқ. Емін еркін келіп, мына жақта бізге енді жүріп, еңкейіп, жан жақты тіпі пенсионерге доступный спорт қой. Сондықтан осыны жақсы көремін. Қозғалыста адам денесі, бұлшықеттер бәрі жұмыс істеп жүреді. 3-4 сағат күнделікті ойнауға болады. Талдықорған қаласының бильярдшылары Алматы облысы құрамасының денін жасақтайды. Сондықтан да болар, олардың өз арасындағы бәсекесі қызықты әрі тартысқа толы өтеді. Мамандардың айтуынша, соңғы 3 жылдан бері Жетісу өңірінің спортшылары командалық есепте республикада үздік үштіктен көрініп жүр. Біз осы 3 жылдың ішінде Астана Нұрсұлтан қаласында 5 рет жарыста қатынастық. Халықаралық жарыс көбісі Өскеменде 2 рет болдық, Шымкент қаласында 2 рет болдық, Алматыда 4 рет болдық. Жалпы Алматы облысының командасы осы 3 жылдың ішінде бірсыпыра жақсы жетістіктерге жетті. Өскеменде команданы бірінші орын алдық, Астанада екінші орын алдық. Шымкентте үшінші орын алдық. Бұл жарыс тастаяқтың Мәскеу пирамидасы түрі бойынша өтіп отыр. Спорттық шараға қатысушылар өзара 3 топқа бөлінген. Ардагерлер барын салып, жүлдегер атануға тырысып жатыр. Үздік өнермен көзге түскендер облыстық жарысқа жолдама алатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінше осы, келер күні амандықта қауышайық.